Мен өз әкемді аға деймін, Турағұлды. Абайды әке дейміз біз. Әке дейтін барлық немерелер әке деп кетіп еді. Менен басқа қазір немере қалған жоқ. Бұл өлкені әлем халқы Семей ядролық полигонының мекен тепкен аймағы ретінде жақсы біледі. Алайда менің халқым үшін бұл мекен қасиетті мекен. Өйткені мынау сылдырлап аққан Қасқабұлақтың басында осыдан 150 жыл бұрын мерейтойын бүгінде бүкіл әлем тойлағалы отырған ұлы Абай іңгәләп дүние есігін ашқан. Бұл туынды ардагерлік қасиеті енді таныла бастаған Құнанбай қажының әулеті жайында. Заман адуыны шайқалтып, боз-тоз болған, бір кездегі жердей қайратты, судай айбынды шаңырақ Абай әулеті жайында. Исі Құнанбайдан тараған әулеттің соңғы тұяғы Мәкен Абай жайында. Біздің ауыл скрипкашы, домбырашы, пианиношы. 6 жасымнан бері қарайға осы Абайдың әнін үйренгенім бәрі сол менің Турағұл деген әкем әнші болған, домбырашы болған. Зікайыл деген ағам Турағұлдың кенжесі әнші болған, Жебірайыл деген ағам әнші болған. Осылардың ортасында мен бәрін қағып алып отырғам ғой. Соған менің енді өзім жаратылысым солай ғой, қалқам енді. Әйтпесе ол содан бері ұмытып қалуға болады. 60 түгіл 70 жыл болды. Менің әкем ақын болмаған, переводчик болған. Жек Лондонда перевод еткен, сонан кейін Неверовтің «Я хочу жить» деген перевод еткен, соң Большевичка Марияны перевод еткен, Селькасты перевод еткен қазақ тіліне. Мен білетін осы 4 кітап. Жазуын арабша да жаза алатын, орысша да жаза алатын. Ол айтатұғын әкем менің Турағұл. Егер қазақ тілін жақсы, ана тілін жақсы білсең, ешбір бөтен тіл ауырлық қылмайды. Сөйдеп отыратын не істейтін. Алашордаға мүше болды ғой менің ағам. Комитетінің председателі болыпты Семейдегі. Қазақты бір көтереміз деп солай қыпты ғой өздері. Осы мына кеңес өкіметінің алдында ғана. Сонда алдымен қазақ халқының өзін тарихтан өшіру үшін, жері бай, несі бай, өшіру үшін оның алдымен ақылды бас істейтін көшбасшы, елбасы білім адамдарын құрту керек болды. Зиялыларын, интеллигенттерін. 21 жыл ағам түрмеге отырды, ең алдымен. Сонда бәріміз жыладық. Неге отырады? Кісі өлтірген отырады, керуен талаған отырады. А біздің ағамда не бар? Неге отырды, неге түрме десе, сонда Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Әлімхан Ермековтер бәрі қамалған екен ғой, Алашорданың мүшесі. Сонда апарып Турағұлды қамаған. Сонымен ағам кетер кеткенше қайта-қайта түрмеден шықпайтын. Өмір бойы қарым-қатынас үзбеген ғой, дос болған. Турағұл да, Шәкәрім де, Кәкітай одан да бұрын дос болған. Енді баяғыда Ленин өздеріне қол қойып тұрып, оларға амнистия берді ғой 19 жыл. Оның біріне қараған жоқ, бұлар жаба берді ғой қайтадан. 22-ші соны жапқан Турағұлды да жапты бірге. 27-ші жылы қамалып, 27-ші жылдың жазында шыққаннан кейін 28-ші жылы күзде айдады ғой, кәмпескелеп. Сонда 10 қараға тура Абайдың Турағұл оның малы 10 қараға толмайды, қалай кәмпескеленеді деп біреуі жатса, біреу Алашорданың мүшесі. Алашорданың несінен айдалдым дейтін. Құнанбайды емес, Абайды емес, мен айдап бара жатқан Алашорда деп. Турағұлды ал сосын кәмпеске жасады ғой. Білесіз ғой, енді тұр. Оның аяғы аштыққа кеп соқты. Колхоздастыру. Ағамды мен 32-ші жылы кеп таптым. 30-шы жыл жалғыз ағам жаңа Томскийде оқитын Жебрайыл 26 жасында Ташкенде өлді. Шай ауырып өліпті тамағынан. Онан кейін асырап отырған балалар шағасынан тағы екінші жылы өлген, 33 жыл. Мен 32-ші жылы келіп табатын жолдасым Марқасы, әлгі мына балалардың әкесі. Оны да 32-ші жылы қамаған түрмеге. Түрмеге байдың қызын алдың, кәмпескеленген деп. Сен осы көбінесе байшылсың деп апарып қамап, Чиане Қытайға елді көшіріп жатырсың деп прокурор болатын ол. Сонан барып оны сасып әлгі ағартып, үш айдан кейін шығарғанда направлениені юбка алыпты. 30-шы жылы 170 адам бір атты тоқтының, 31-ші жылы тағы 100-ден астам адам атты. Мұхтарға барып тағы кітап перевод етуге аламын деп. Сонда Ораз Исаевқа кіріпті. Исаев Ораз, о ЦК-ның екінші секретары еді ғой. Соған кіріп, бас еркіндігімді бер, асырайтын бала шағам өлді, аштан өлдім демесең, мен кітап жазуға рұқсат бер деп. Сонда ол кісі жақсы жауап берді, дұрыс екен. Ақсақал жалғын менің қолымда түк жоқ. Бұл өкіметтің шығарып отырған қаулысы. 20-шы жылдан бастап 28-ші жылы, енді 28-ші жылдан бастап 29-шы жылы енді Алашорданың бәрін жапты ғой. Ахмет Байтұрсынов, Мержақ Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев, Мұхтар Әуезов, Әлімхан Ермеков. 34-ші жылы 6 март күні өзім басымда отырып қайтыс болды. Қолымда. Менің қолымда. Бір күні мен әкемнің үстіне құладым. Аға сен де кет. Аға мен де 59 жасымда өліп отыр ғой. Аға сен де кетейін деп жатсың ба деп. Құлағанымда жерде жатқан басын көтеріп алды. Сен мені өлмесін дегенің қарғағаның ғой. Мен сенің қолыңнан өліп алайын деп жатырмын. Мен сенің қолыңда өлмесем ертең түрмеде өлемін деді. Ойбай ағатай, о не дегенің неге сен деп едім. Оны саған мен ұқтыруға қалым келмейді қазір. Кейінгі білесің деді. Айтқандай 37-ші жылы біреуі қалған жоқ ағам жолдастары. Бәрін халық жау деп алып кетті. Халил Досмұхаметов, Халил Ғаббасов, Жиенше Досмұхаметов, көп 40-30 адам. А где она юрта? Она тура барамыз. Куда тура? Қайран елім, қазағым, қайран жұртым, сарасыз аузыңа түсті мұртың. Өз сөзіңнен басқаны бір ұқпайсың, бір май, бір қан болып екі ұртыңды. Келешегің құрып барады деп жылады ғой. Келешегің құрып барады. Мекайыл деген әлі Абайдың баласы сол әшейін бір саудамен күн көріп Семейде жатқан жерінде Мынау Абайдың Турағұлының інісі, ол ағасы айдалған, мынау Абайдың інісі. Апарып атып тастайды, не жазығы бар еді. Даже өкіметі жамандағанда тілі жоқ. Абайдың елінен, қазақтың әрбір ауылына сондай мәселені қойды ғой. Мынау бай сендерді қарамай отыр. Мынау малдың бәрі сендердікі, сендердің еңбегің. Ие болғысы келді ғой, адам ғой бәрі, пенде ғой. Менен үлкен қызы Ақила деген. Ол байын атып, байын, атасын, қайнағасын үшеуін бірдей атып тастаған. Шәкәрімнің жан түршігерлік тағдырын жеткізуге сірә сөз қуаты да жетпес. Шәкәрімді атты. Сосын Шәкәрімнің баласын Ғапурды түрмеге апарып жапты. Ол түрмеде өзін бауыздатып өлді. Ғапурдың баласы, баласын бірге жапқан Шәкәрімнің немересін. Екінші Қабыш дегені, Ғапурдан кейін Қабышы. Елде КГБ жаңағы әкесін атып тастағанда 31 жылы әке бесіз үйге қамап тастап, оны аштан өлтірді. Үшінші Ақат. Ақат Құдайберген ақын біліп отырсың ғой енді, Ақат. Ол Ақатты біз алып қалдық. Шәкәрім атылып қалған, ол далада қаңғып қашып жүріп, өзін өзі бауыздап өлді. Зиятты өлтіріп жіберді ғой түрмесінде. Зият өліп кетті ғой. Міне ондай трагедия дейтін сұмдық. Солаймыз, бір қусақ қылғанадай қуып соңына соның ұрпағы қалмасын деп қуды ғой. Ой, айтпай қалқам. Айтсын, жүрек ауырады. Онан қалған бір 6-7 өрі соғыста құрып кетті. Бір 7-еуі бар еді. Солардың енді 1-2-3-еуі келгенде де тұқым қалмай ма? Ол онда құрып кетті. Ақат ағамнан бір жалғыз бара бар еді. Анау не жаққа барып, армияға алынып жүргенде сонда орыстан әйел алған екен. Сонда қайнағалармен төбелесіп, ол өздері түрмеге қаматқанда түрмедегі бір әйелді алған ба әйтеуір, мотоциклден құлап, ол өледі. Фузули. Содан қалған бір бала бар екен, Ақат ағам барып, сол Фузулиді қойып, қайтып келе жатқанда Ақат ағам жамбасы қирап, өзі соның аяғынан өзі өлді ғой. Шәкәрім тағдыры көзі ашық, көкірегі ояу, талай азаматқа сын болғаны да, сыр болғаны да ақиқат. Ақатқа келдім, кешкі тамақ ішкеннен кейін Ақат екеуміз бірге отырдық. Сонда Ақат өзінің өмірін айтты. Шәкәрім баласы түрмеде болған, қуғынға салынған. Одан кейін бір жүрекке өзі өзін өзін өлтірем деп жүрегіне ине тығады кісі. Оның несі, рентгенограммасы менде жатыр, бар. Сыртқы қабырғасы бар ғой жүрек, соған барып тірелген. Құдай сақтаған. 2 проекцияды мен түсіріп алғам ол кісіні. Неге? Суретке. Сондай әбден ыза болып, әбден неткен, қуғалаған ғой бұны. Енді Шәкәрім баласы Құнанбайдың ұрпақтары деп. Содан бір уақытта жыламсырап, өзі айтып, шығып кетті де, жаңа фотокарточканы алып келді. Мен әкем осындай деп. Одан кейін мен айттым енді, ағасы салуға бола ма деп. Соны салдым мен. Салдым да 75 жылы ешкімге көрсеткен жоқпын. Ол кезде өзіңіз білесіз, бәрін айтып отырмын. Шәкәрім аты мен айтылғанмен, бірақ қорқатынбыз. Сондай болды ғой заман. Өте қорықтым. Ешкімге айтқан жоқ. Тек қана мен жолдасыма көрсеттім, Шәкәрімнің суреті, ешкімге көрсеткен жоқ. Қорықтым. Оны салдым да өзім бөлек тығып қойдым, орап. Орап қойдым. Шын айтқанда көзімді ашқан Ақат. Түнде таңға дейін отырдық қой. Суретін көрсетті Шәкәрім. Абай туралы өте көп айтты. Құнанбайұлы Құдайберді Шәкәрім барлық ұрпақтарына Құдайдан қуат, пайғамбардан шапағат, осы Құранның шапағатын тигізіп, жатқан жерлерін топырағы торқа болып, келген ұрпақтарға қарап. Мәкен апай ата-баба әулетінің қорымына әруақтарға тағзым етуге жиі келеді. Қажатам. Қажатам жарықтық. Алайда осы күнге дейін оның көкірегін езген бір мұң бар. Ол өз әкесінің мүрдесінің жайы. Ағам әкемнен бұрын өлді. Ысқақ ағам әкемнен бұрын өлген. Тәкежан ағам кейін өлген. Әйгерімнен 3 жыл бір қыз туған. 3 жыл бір қызға бір зират соғуымыз керек пе? Былтыр әлі шайдын ісіп, Мәркен дегенге айтып едім, ол жарайды, ойбай жазғысым қауыл шығартамыз деп еді, енді басқа біреу болыпты дейді. Өзғажан мен жақсы білемейді. Тірісінде көрдім. Химфарм завод салынып кетті үстіне. Мен оны былтыр барып топырақ алдым ол жерінен. Өйткені онда 1000 миллион адам жатыр, адам сүйегі бар. Оны барып мен мына жерде ағам деп қазалам ба? Ол сүйекті алуға тағы болмайды. Пустой топырақты әрең таптық қой біз. Ішінің бәрі цементке толып кеткен. Басқаны кіргізбейді екен. Мен Абайдың немересімін деген соң кіргізді әлгі байғұс балалар. Әубәкір жатыр, ағам жатыр. Аға деймін ғой. Әубәкірдің әйелі, жаңа Микаэльдің әйелі. Сол төртеуі тас қоймақты болды. Жаңа Химфарм заводтың қабырғасына. Өткен кеткен қарайды ғой ана тасқа. Абайдың ұрпағы. Мәкен апайдың өз тағдыры да қилы бұралаңға толы. Кезінде жолдас Ұлықбек бай қызына үйленген деген лақаппен ұсталып, зардап шеккен. Мен өзім бір рет кешірім сұрап, давай ажырасайық дедім, жақсы. Өкімет сенікі. Мен риза, Құдай риза. Таршылық келді, жолдас болдық. Енді мынау бір емес түрмеге де қамалдың, пәрдеден де шығып жатсың. Бәрі мен үшін ғой енді, бәрі мен үшін болып жатқан дүние. Сонда маған берген жауабы айтты. Мен сен үшін бағып жүр дейсің бе деді маған. Мен 12 жасымда жетім қалдым. Атамнан да әкемнен де тентіреп біз қаңғып қалғанда баққан кім, сенің әкең болады. Енді болса сенің әкең өлген жерде мен де өлем, қалған жерде мен де қаламын. Ендігәрі мұндай сөзді аузыңа алма деді маған. Мұхтарды аға деп санадық. Өзімнің әлі жалғыз ағам Жебрайыл, Мұқан, бәрін көрсек мойнына асылып еркелеп сөйтіп жүрдік қой. Өзі Ахмет менің апамды алған ол. Менен үлкен 8 жас жаңа Жебрайылмен қатар, оның шешеміз бөлек, әкеміз бір. О да Қалима деген. Ахмет Әуезі болды. Жездеміз болды ғой. Мен қожа емеспін, қожа болса Ахмет қожа, Ахметтен сұраңдар дейді Мұқан байғұс. Абаймен замандас болмағанымен тағдыры бір Мұхтар Әуезовтің өзі қаншама тар жол тайғақ кешуден өтті десеңізші. Он достоинством отвечал на нападки, но в конце концов вынужден был уехать в Москву. Мұхтардың жеген таяғы аз емес, түрмеге де отырды, неше рет мынау алашорден деп сөйлетпеді, өл өлгенше Сәбит Мұқановтар желкесінен түскен жоқ оны. Оларға талап қойған ғой. Ашық хат жазыңдар, бұрынғы жолымыз дұрыс емес, біз адастық, бұрынғы жазғанның бәрінен отказываюсь деп хат жазды ғой Мұхтар. Анау Еңкебегі бар, бұрынғы жазған қара көз тамашасының бәрі контрреволюционер бәрін деп сөйтіп шықты ғой. Я действительно много повидал в жизни. Были подъемы, были и падения. Видел я высоты и низины. Некоторые по жизни проходят ровно, гладко, а я так не шел. Мұхтар көбін айта алмай кетті. Амалсыздықтың кейбіреуін бұрмалады Мұхтар. Біз соның өзіне бармай жүрміз әлі. Мұхтардың өзі тірі болса, қазір әлгінің бәрін қайтадан жазар еді. Мысалы, мен әлгі Абайдың шәкірттері дейтін диссертация жаздым ғой. Сол кезде Мұхтар ақын Абайдың романының екінші кітабын Ақын аға деп жазды. Ақын аға. Сонда әлгі мен жазған шәкірттердің бәрі мақтап кәдімгі сүйіп жазған, сол кітапты ал келіп сойды, бәрі сойды, алып тастады да қайтадан амалсыз қайтадан жазды. Шәкәрім қажыны, Құнанбайды бәрін жамандап, Айдар, Ажар деген нәрселер болған емес, даже романға қосып отыр соның бәрі. Оның бәрін енді ана роман болу үшін қосып отыр ғой. Соның бәрін бірден алып шығу керек қой Абайды. Оның рухани анау мұрасын, өлеңдерін, анау қара сөздерін ешкім жоя алмайды ғой. Совет үкіметінің соған көзі жетті, а бірақ сосын Абайды бейімдеу керек болды өзінің саясатқа қарай. Сондай ғой. И сондықтан ол әлгі Абайдың өмірін жазғанда да дінге қарсы қойып, баяғы әлгі байларға қарсы қойып, елге қарсы қойып, шығысқа қарсы қойып сөйтті ғой. Часто возвращаюсь мыслью к Абаю, моему любимому герою и уважаемому наставнику. Радуюсь за него. Радуюсь, что он, известный читателю собственными стихами, стал им ближе, понятнее, роднее, благодаря моему скромному труду. Он обрел миллион друзей, и это самое главное, ибо он всегда стремился к людям, искал друзей, а был окружен врагами, люто, неистово ненавидевшими его. Абай ол емес, Абай Құдай бір, Құран шын, пайғамбар хақ деп білген адам. Сол дінді берік ұстаған. Өзің өзіңді ашық айтады ғой, оны осы күнге шейін бұрмалдаймыз. Абай айтады ғой. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланың жанынан деді. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және сүй хақ жол деп әділет. Осы үш сүю болады имани гүл, иманның асыл үш деп сен тақиқ біл дейді. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз жол емес дейді. Ынталы жүрек, шын көңіл, өңгесі хаққа қол емес. Дұрыс айтады ғой. Сен әлгі беті қолыңды жуын, дәрет ал, 5 мезгіл шоқын, оның бәрі түк емес. Ынта жүрек, ниетің адал болса, Құдайға одан басқа түкің керек жоқ. Қана Құдайға қарсы екен. Құдай жоқ деп айтады. Айтпайды ғой. Алланың өзі де рас, сөзі де рас, дейді әкем. Абай енді сынайды, діннің ішінде кімді сынайды? Надан молдаларды сынайды, өтірік діншілдерді сынайды. Қажыға барып, әлгі атаға елге құрметті адам болайын деп өзінің күн үшін нететін адамдарды сынайды. Сонысын апарамыз да Абай молданы, дінді бәрін, Құдай бәрін сынаған дейміз. Олай емес. Қазір тереңнен оқысам, қара сөздері. Қандай пікірі менен маңызы осы өмірге сай келеді. Егер терең оқысақ, егер шын өзімізді қазақ десек болды. Өз дер кезінде енді Абайды өзіміздің қазағымыз түсінген жоқ қой. Қазір түсініп отырған жоқпыз қазақ. Мен өзім пікірімді айтайын. Вот, Абайдың 150 жылдығы келе жатыр. Міне Абайды зерттеп, Мұхтар Әуезовтен кейін ешкім зерттеген жоқ қой. Абай бүкіл қазақ халқының ақыны. Біз осыны шейін айтамыз, еңбекші бұқараның халқы. Абай еңбекші бұқара, оның мұнда шәргі жоқ. Абай адам, ең алдымен адам деген даңқым бар. Человек звучит гордо. Сол адам, адам дейтін даңқым болғаннан кейін адамшылық дейтіннің өзіне осы ғой Абайдың қозғалысының мәселесі. Сонсын ол Абайдың кереметтігі, мынау жақыным, мынау туысым, мынау руым, мынау тобықты дейтін Абайда жоқ. Адам деген даңқым бар, адам қылмас халқым бар, өтірікпен өсекке байығатындай аңқылдар. Тұла бойым сүміренді, барма топқа шақырмай, жат үйіңді шатылмай, шыдарымбай, япырмай, жатып ошықпай дейді. Абай атаң осылай дейді. Осыны қалай түсінесің? Осыны түсініп, осыны түсіндіру керек елге. Осылай деп кетті ғой Абай. Осыны не деп айтып кетті Абай? Сонда сен қазақ болма, ел болма, жұрт болма деген жоқ қой. Менің сөзімді тыңдамайсың деп кетті. Ішім толған у мен өрт дейді. Дұрыс айтқан. Өз заманында кейіп, қазағым түсінбей, қазіргі айтқан сөзі қазіргі заманға сай алды. Қазірде біздің ауыз бірлігіміз жоқ қой қазақтың. Ойлашасың. Ауыз бірлігі жоқ. Бүгін сен мынадай депсің, артынан біреу былай деп отырады. Біздің әлі әкемнің өмірі жылап кеткен сол ғой. Абайдың айтқан сөзі қазіргі заманда. Әлі ішімізде. Біз әлі сондаймыз. Өзгерген түк жоқ. Аз өзгерген. Өзіңіз ойлаңыз, міне қазақтың баласы өсіп келе жатса, аяғынан тартып, әлі Абай айтты ғой. Сол жұлғалап, оны құртпайынша, нетпейінше, көңіліміз көншімейді алтын. Қашан ауыз бірліктерім қазақ деп бір ауыз, бір бірлік, бір тірліктен шықпай ел бола алмайсыңдар. Мына міне қазір Назарбаев бастап отыр, Назарбаевтың бастағанның өзіне неше түрлі тұрым-тұрақай, сол Назарбаевтың жаман жағын көреміз, жақсы жағын көре алмаймыз. Бәрін айып таға келеміз. Өмірі мына Абай атаң неге таяқ жеп кетті? Неге таяқ жеп кетті? Тамақ сұрадым өкіметтен, киім сұрадым өкіметтен. Әлі мамықтан төсек, тастай боп кесек, жамбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз бөліп өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерде жаңжалдау. Абай атаң өстіп неге жылап кетті? Қайран елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Өз сөзіңнен басқаны бір ұқпайсың, бір май, бір қан боп екі ұртың. Сондықтан Абай ай мен күндей, әмбігі бірдей, бүкіл адам баласына ортақ ақын, данышпан. Міне соны, соған биыл ғана әлгі былай сырттай көзім жетіп отыр ғой, ЮНЕСКО болып қабылдап, қазір дүниежүзі той деп Абайды. Жаңа-жаңа түсінікке жетірміз. Абайдың шығармашылық жолы жайында айтылған шыншыл сөз жаңа ойдың ол кезде қалыптасқан идеологиялық құрсауды бұзып шығуы мүмкін емес еді. Соның айқын дәлелі бүгінде белгілі ғалым, абайтанушы Қайым Мұхамедхановтың тағдыры. Сіз барсыз ба осында? Мұхтар. Мұхтар. Әлихан өзі әдемі адам, ә? Данышпан ғой. Талантты, талатты інім Қайымға сүйіспеншілік аға көңілмен Мұхтар Әуезов. 41 жыл 6 февраль Алматы. Мұны сол жағында тағы бір адам болды ғой? Ол бір жау адам, бұны алып тастағанбыз. Кейін, атын айтпайсыз ба? Жоқ, керек жоқ, қазір өліп қалды, жоқ. Бізді жапқанда куә болған қадым. Мұхтар енді Абай туралы, Абайтану жөнімен шұғылданып жүрді ғой. Сонда маған тапсырма берді. Сен Абайдың шәкірттері, Абайдың әдебиеті, ақындық мектебі бар. Соны жаз деп, соның бірін маған түсіндіріп берді ғой. Соны жинап келіп, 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 бұл 39 жыл болатын да, осында қорғадым ғой. Академия. 1951 жылы ал Кенесары туралы мақала шықты. Соғыс кезінде Кенесарыны мақтап келді ғой. Соғыстан кейін Кенесары халықтың жауы деп сөйлетті, ол үшін Бекмахановты айтады ғой. Сол кеп жабылды кеп, мынау диссертация контрреволюционный школа дейтін жоқ, бізде марксизм школа дейтін школа бар, мынау Мұхтардың ойдан шығарып жүргені, мынау Мұхаммедхан Мұхтардың құйыршығы, бәлен түген, өзін мақтау үшін тауып алған адамы, мұнда пантүркизм толып тұрған, панисламизм, национализм, Құдай сақтасын. Сонда Сәбит Мұқанов Абайдың әдебиет мектебі туралы баяндама жасады. Сонда Мұхтарды мені де сойып берді, Шәкәрімді дейтін бандит, бірін қалдырмай жамандап сойды ғой. Соның артынан келіп, енді Мұхтар өз баяндамасын жасап жатыр, мен сөйлеп жатырмын, біздің сөзді ешкім тыңдамайды, газетте ылғи бізді жамандап, анау ұлтшылдар мойындамай жатыр. Ауэзов тоже знал, что такое ненависть чванливых завистников, представителей вульгарной критики и социологии. Никто не тревожит бесплодные деревья, говорят на Востоке, но швыряют камни в те, на чьих ветках растут золотые плоды. В печати началась травля. Жинаған, түсініктерін жазған Мұхаммедхан, сөз басын жазған Мұхтар Әуезов, 51 жыл. Енді осы кітаптың мына бір экземплярын мен Семейде жатырмын, Семейде маған қарауға жіберді ғой енді. Теріден шығарғалы жатырмыз. Осыны мен проверить отырғанда, міне 1 декабрь күні келіп мені арестовать етті. Мына кітапты алып кетті менің қолымдағы. Мындағысын өртеп жіберді. Сосын мен апарды да жапты түрмеге. Осы Алматы мына КГБ-ның астында жатты мынау, Дзержинскийде. 8 ай мені көрмегенім жоқ, әлгі горячий камера дей ме, әлгі неше түрлі қорлықтың бәрін көрсетеді ғой. Мойнында Әуезовті айтып бер, сені арам жолға салған сол. Мен оның бәрін айтқам жоқ, мойындағам жоқ. Атылу жазасы, смертный казнь отменяется. Соған байланысты соттағанда сосын бізге 25 жыл түрме берді, 5 жыл правосынан айырылсын деп берді. Сосын барлық имущество үй мүлкі конфискациясын берді. Сонымен кеттік. Оның алдында міне менің оқисыз ба жоқ, қалай? Міне менің әкемді жауып атып тастады. 3 күннен кейін тастаған. Оны жалғыз менің әкем емес, сонда бір 100 шақты адам жатты. Барлық мешіттің молдаларын ауданда қалды түгел. Мешітке баратын бәрін жапты. Өкпеңіз бар ма осы тағдырға, адамдарға? Неге қандай өкпе болады? Өзі Құдай бізді сондай заманға кездестірген. Мен түгіл менің анау қазақтың данышпандары Бөкейхановтан бастап олардың бәрін атты ғой. Біз неміз олардың қасында. Бір кездегі қуатты, іргелі Құнанбай қажы әулетінен заманнан да, адамнан да теперіш көрмеген жоқ. Мы знаем, кто мы есть. Поэтому нам не надо ни славы, ничего. Был у нас дед Кунанбай наш. Первородный, можно считать. От него пошел Абай, Шакарим. Вот мой дед, я хорошо знаю, я у него воспитывался, Архам. Вот. Отца его забрали, когда мне было 5 лет. А когда он вернулся, я его даже не узнал. Я подумал, что это чужой человек. Ну, он отбывал в Соловках по политической, но идеологической такая направленность всего, что ли. Вот. Соловки потом строил Беломорканал, оттуда его переправили в Воркуту, там он шахты, Котлас, Воркута. А второй раз 8 лет. Это уже Туруханский край, Красноярск, Норильск, там он шахты, лесоповалы, там работал. Все преследовались. Мой дед бежал, родственники ближайшие бежали, преследовали. И даже не только их, а потом это сказалось на их детях. Нас сразу выселили из квартиры, поселили в погреб. Это же ваш дед первым издал Абая, да? Да, мой дед Коктай сдал первым Абая на свои средства. Продал скот, поехал в Оренбург, Питер. Вот, там он издал Абая. Он сам поэт. И мой дед Архам тоже писатель, поэт. Он создал музей Абая, был первым его директором. Вот такая история. Бірде Абай көтеріңкі көңіл күйде отырып, әкесі Құнанбайға өзінің одан жоқтығы биіктігін айтса керек. Сонда Құнанбай қажы: «Егер мықты болсаң, Абай секілді бала туғызып көр» деп ұтымды жауап берген екен. Абай да кеше қазақтың қара домалақ баласы. Ол Абай болып шыққан бас болғанға. Құнанбай қажылыққа барып келгеннен кейін әкесін жеке үйге салып қойыпты әкем. Сонда әлі Долгов деген жолдасы келгенде мен Құнанбайды көрейінші депті. Шымылдықтың ішінен бүйтіп қарапты. Әкеңнің басы өзі адамға біте қоятын бас емес, бір ерекше екен. Әкең басын өлгенде музейге бер депті. Сонда әкем күледі дейді. Ойбай ау, мен әкем басын музейге берсем, мен тірідей өртеп жүрермін тобықты. Құнанбайсыз Абай жоқ. Құнанбай гений. Өзі ақын, өзі шешен Құнанбай. Өзі керемет ақылды, өзі мырза, өзі әділ. Әкем басы қызық еді дейді. Былай басы болып келгенде мына жері тағы басы болып кететін дейді. Былай. Құнанбайдың басы. Соны әлі Долгов деген өзі доктор кісі екен. Мынау Құнанбайдың жаратылысы керемет қой. Қайраткерлік, адамдық қасиетін енді ғана танып біліп жатқан Құнанбай қажы жөніндегі әңгіме әлі алда. Абайдың сөзі өзі қиын. Абайдың сөзін әлі Мұқаң айтатын, мен Мұқаң айттым. Сіз орысшаға, орыстың тілін қазақшаға перевод етуге сондай жүйрік сөз. Әкем неге перевод етпейсіз? Ой, Мәкен ай. Абай жай қазақ емес қой, менің әлім келмейді ғой оған дейді. Мен орыстың небір ақындарымен сөйлестім. Абайдың сөзін былай орысшаға аударғанда смыслын азайтып береді дейді. Абай туралы кітаптар шығып жатыр, жазылып жатыр. Соның көбін қарап отырсаң, жаңалық жоқ. Абайды құралғы былай мақтау бар. Сосын сол Абайдың әлгі өлеңдеріне жазғандарына кәдімгі мәзмүндеме беру. Ал әкем қайта қосады ғой оған. Мінекей әлгі тағы бір өлеңдерін айтып берейін. Лермонтовтан. Лермонтовтан перевод. Бір жым-жыр жолға шықтым, түнде жалғыз, тастақ жол жарқырайды бұл амалсыз. Елсіз жер тұрғандай боп хаққа мүлгіп, сөйлесіп ымдасқандай көкті жұлдыз. Мен көрдім көктің ғажап жасалғанын, жер ұйықтап көк шұшықпен буалғанын, менің не мұнша қапа қысылғаным, үміт пе өкініш пе ой қалғаным. Дүниеден үмітім жоқ менің деймін, өмірге өткен шиттей өкінбеймін. Азаттық тыныштықпен көксегенім, өлімнің ұйқысы емес іздегенім, ұйқы тыныштық ұмыту бер дегенім, көкіректе өмірдің күші тұрып, іздеймін демалысты үзбегенім. Абайдың әрбір сөзіне, әрбір өлеңінің мәзмүніне, тақырыбына, көркемдігіне, осы барлығына кәдімгідей анализ жасап беру керек. Соны бір кезде Мұхтар осының көбіне жасаған. Бірақ сол кезде Мұхтар өзінің айтатын көбін айта алмаған. Куда-куда удалились весны мои золотые дни дейді ғой. Соны перевод етті. Барасың қайда-қайда болмай маған, жас өмір алтын күміс жарқылдаған. Келер күн келеді екен, не дайындап, қараңғы қараға мен бой жая алман. Мінекей болып қалды атар таңда жарқырап күнде шығар тірі жанға. Табытқа салып алып әлде мені апарар сырым білмес бір далаңға. Шіркін ай, ә? Табытқа салып алып әлде мені апарар сырым білмес бір далаңға. Абай сонда Пушкиннің ішіне кіріп кетіп отыр ғой, даже Пушкиннің өзінде жоқ. Ішіне кіріп кетіп шығарады. Абай сөзі әлемге орыс тіліндегі аудармалары арқылы жетіп жатыр. Сондай аударманың бірі Дудиннің қаламынан шыққан. Дамы и господа, дорогие друзья, как вам известно, на недавнем заседании комиссии Казахского пен-клуба по премиям решено после обсуждения всех кандидатур присудить премии за 1994 год Дудину Михаилу Александровичу за переводы стихотворения Абая премию имени Михаила Дудина посмертно. Мне крайне приятно, что сегодня в столь торжественной обстановке отмечаем колоссальный труд. Перевод 33 стихотворений Абая на русский язык. Мы все знакомы с творчеством, с поэзией великого русского писателя Михаила Дудина. И во 100 крат, наверное, он стал ближе нам после того, как в конце своей жизни, будучи тяжело больным, принял предложение уважаемого Абжамиль Каримовича Нурпеисова провести перевод Абая. Безусловно, эти переводы станут еще одним блистательными гранями, покажут весь творческий, поэтический путь Абая. Многоуважаемая Ирина Николаевна, примите поздравления и нашу благодарность, благодарность казахского народа перед светлой памятью Михаила Александровича. Это фотография 93-го года. Года, когда Дудин приехал в Алмату работать, переводить Абая. Интонация книги тоже размышление о прожитом и какая-то, конечно, оценка того, что сделано. Это осмысление жизни. Язык любви живет без слова, в нем полужест и полувзгляд, незаменимая основа двух объяснений наугад. Как были тайные создания, нам этой азбуки важны. Теперь, увы, ее познания мне, к сожалению, не нужны. И это тоже это Абай, но это Дудин вместе с Абаем. Когда Абдижамил Каримович предложил заняться этой работой, он получил сразу от Дудина ответ. Я попробую, если я почувствую, что я вошел в мир, поэтический мир Абая, я буду это делать. А он не только в него как бы вступил, он стал наслаждаться этим. И это замечательно, потому что я хочу сказать, что эти отношения человеческие, эти дружеские отношения никогда не были связаны какой-то материальной зависимостью. К сожалению, она убывает и убывает. Такая неразлучная компания Кайсын Кулиев, Мустай Карим, Абдижамил Нурпеисов и Дудин. Он, видимо, в чем-то ощущал последних возможностей поэта. И он хотел, чтобы это прозвучало вот так, как написано в стихотворении у Абая «Охотник с беркутом», чтобы это действительно было звонким и темпераментным. На это у Дудина темперамента в октябре месяца 93-го года хватило. Татьянаның әнін алдыңғы әнін айту керек, оның кейінгі әнегінің жауабын айту керек. Оның анада да бір несін қазір айтып беріп едім. Даусым что-то келмей жатыр ғой. Мен саған ұнағанмын, мне самой не нравится. Амал жоқ қайттым білдірмей, япырмау қайтып айтамын, қоймады дертің күйдірмей, не салсаң да тартамын. Талайсыз бақсы мен сорлы, еріксіз аттап ұяттан, қорлыққа көндім бұл қорлық. Байқалар халім бұл хаттан, әлімше менде ұялып, білдірмен дедім өлсем де, шыдарым күйіп мен жанып, айында бірер көрсем де. Оның кейін жауабы не кеттік? Таңғажайып бұл халайқат, мағынасы сөзі жаз, сөз арамды әр түрі жат жаны депті жан раз. Жас жүректің толқыны деп жазылыпсыз толтыру, бойды жеңді бұл асыл тұрды титақ көп құру. Тіл буынсыз бой таза гүл, ақыл артығар зор, ол перизат ойлы не болады болса қор. Екінші ғашық болғанда айтайын ба? Хоп білемін сізге жақпас ескі жара білтереу, ақ жүрегім енді ұнатпас мезгілі жоқ қаймедеу. Ықтиярсыз мұңлы сөзім кетті ыршып жолыға, базағыңа бердім өз басымды қолыңа. Өлі ойға жан жүгірді, қайратым құрыш болды наз, мұз жүрегім айсыз. Мәкен апай қазір 80-нің төртеуінде, Алматыда тұрады. Оның тағдырында өлшеусіз із қалдырған талай игі жайсаңдар бұл күнде ескерткіш тасқа айналған. Апамыздың өзі де сол ұлы әулеттің бізге жеткен жарықшақ үніндей. Тауарихтың сылдырап аққан қасқа бұлағының соңғы бір таусылар таусылмас тармағындай. Өзіме керекті сен қалай ұмыт десең де ұмыта алмаймын. Сонша ауру, сонша операция, сонша бәрін көріп жүрсем де мен ұмыта алмадым енді балам осыны. Әкемнің сөзі мен өлеңі дұрыс халықтың аузына, дұрыс жетсе құлағына деп. Осы әке деп Абайды айтам дедім ғой. Әкемнің айтып кеткен арманы, менің арманым соғана. Мені сол үшін қалдырып кеткен шығар осы Қарашал. Неге мені сол бәрі немере кеткенде мені қалдырып отырғаны, осыны жеткізсін деген шығар деп кейде өзім ойлаймын. Бүтін әулеттің, заманның жүгін көтеріп жүрген осы бір апамыздың мұңын тереңдеп түсіне алар ма екенбіз? Мен соған қатты ренжіп, қатты қайғырам керек қылсаң. Менің балаларым Абайыңды керек те қылмайды, әнін үйренгісі келмейді. Мен жаратылыс шығар олардың да. Енді керек қылмаса мен не істеймін? Әлгі атымды Абай қойған соң қайтып надан болайын, халқым надан болған соң қайда барып оңайын дейді. Енді ұрпақтан ешкім қалмады ғой, қалмай барады. Өкіметте қолға алған шығар енді тағдырдың жазуы да. Анау жетеуінің таланттылардың ең болмаса бір қолы, бір аяғы кем болып келсе де талай несіне жарар еді. Ақыны да бар еді онда, әншісі де бар еді. Жаңағы Ализгайл деген ағамыздан 5 жасында қалған бала. Кейін сол соғысқа ілініп кеткенде қандай әнші, қандай домбырашы еді. Осында келіп филармониядан бірінші бәйгені алып еді бейшара. Соған әрі қапа болып отырсыз ғой. Қайтеміз енді, түк қалмады ғой. Түсінесің ғой, ә? Мазмұнын түсініп айту керек. Құр жаттап алған деген Абай үшін аз. Соның бәрін Ақымақ. Ақымақ емес, енді ақымақ деп айтуға болмайды, жаттап алған жақсы, бірақ түсініп жаттап алу керек, түсініп. Өмір бойға соны азық қылу керек. Сондықтан сенің атыңды мен Абай деп қойдық. Дұрыс. Мінекей осыны жақсылап тұрып есіңе сақта. Желсіз түнде жарық ай, сәулесіз суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп, қалың ағаш жапырағы сыбдырласып өзі-өзі көрінбей жердің топырағы жайқалған жасыл жер жүзі көрінбей жердің топырағы жайқалған жасыл жер жүзім тау жаңғырып ән қосып үрген итпен айтаққа келмеп пе едің жол тосып жолуға аулаққа.